Сәлем достар, сіздермен миссис Мадина. Біз бүгін соңғы модельді екі етістікпен танысатын боламыз. Ол need және dare. Дайын болсаңыздар, кеттік. Ең бірінші need модельді етістігіне тоқталайық. Бұл нуждаться деген сөз, яғни қажет ету. Бір нәрсені қажет ету. Мысалы, let's go to the shop. Кеттік, магазинге барайықшы. I need to buy some milk. Маған кішкене, маған сүт сатып алу қажет. Need модельді етістігінен кейін міндетті түрде to жүреді. Яғни need to buy. Көрдіңіздер ме? I need to buy some milk. Сіз бұны milkті басқа көп нәрсеге ауыстырсаңыз болады. Мысалы, I need to buy some chocolate. I need to buy some water. I need to buy some cheese. Барлық продуктлардың барлығын осы сөйлемге қосып айта берсеңіз болады. Сонда айтасыз, кеттік магазинге, маған бір нәрсе алу қажет. Маған сүт алу қажет, маған сыр алу қажет деген сияқты. Келесі сөйлем. Бұл need модельді етістігінің болымсыз түрі don't need және doesn't need. Бұл модельді етістікті білу үшін міндетті түрде менің шақтарға арнап түсірілген видеоларымды көріп, одан кейін модельді етістікті көруге кеңес беремін. Себебі шақтарды білгеннен кейін сіздерге бұл модельді етістіктер оп-оңай семечка шаққандай болады. You don't need to shout. Саған айқайлап керек емес. Саған айқайлаудың қажеті жоқ. I can hear you. Мен сені ести аламын. Не надо, нет нужды, чтобы ты кричал. Нет нужды, чтобы ты кричал. Саған айқайлап сөйлеудің қажеті жоқ. Мен сені ести алам, естіп тұрмын. Және бұл need to модельді етістігінің өткен шағы, сонымен қатар келер шағы бар. Келер шағында біз келер шақты қалай жасаймыз? Дәл солай бұл модельді етістікті де жасаймыз. Buy some milk. Кішкене сүт сатып ал. You will need it. Саған бұл қажет болады. Ты будешь нуждаться в этом. Келер шақта біз will етістігіне жүгінетініміз. Дәл солай will етістігін need модельді етістігінің алдына қою арқылы жасаймыз. Болымсыз түрінде өткен шақта I didn't need any help with my homework. It was easy. I didn't need any help with my homework. Менің үй жұмысыма ешқандай көмек қажет емес. Я в этом не нуждаюсь. It was easy. Бұл өте оңай болды. Сонда need туралы білу керек нәрсе. Аудармасы нуждаться, бір нәрсені қажет ету. Needтен кейін міндетті түрде to жүреді қасында. Өткен шағы және келер шағы бар. Өткен шақта біз болымсыз түрде didn't пен жасаймыз. Болымды түрде don't need пен жасаймыз. Ал келер шақта біз will мен қосамыз. Will need. Ал енді көп қолданылмайтын модельді етістік бізде dare. Жалпы бұдан хабарыңыз болсын, себебі ағылшын үйреніп жүрген адамдардың барлығына бұл артық болмайды. Dare дәті бару, посметь, дәті бару, духы жету деп жаттасаңыз болады. Dare духы жету. Қалай духын жетті сен маған үйтіп сөйлеуге? Деген сияқты осындай сөйлемдерде қолданылады. Мысалы, how dare he tell me what to do? How dare he tell me what to do? Маған не істеу керек екенін айтатындай, қалай оның дәті бар дейтіп айтуға? Мен ұрсамайтын көрініп тұр ма? How dare he tell me what to do? Как он посмел сказать мне, что делать? Как он посмел говорить мне, что делать? Оның менің қалай не жасайтынды айтуға қалай дәті барды? Приказ беруге деген сияқты. Бұның болымсыз түрінде біз жай ғана not қоямыз. Сонда she dare not contradict her boss. Ол противоречить. Ол қалай аударылады? Противоречить. Ол өзінің бастығына қарсы шығуға дәті бармады, духы жетпеді. Бұл сіздерге қысқаша видео сабақ болды. Need және dare модельді етістігіне. Видео ұнаса, міндетті түрде каналға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыз. Сол кезде жаңа видеоларымның барлығы
сізге бірінші болып шығады және бірінші болып көре аласыз. Сіздермен болған миссис Мадина. Goodbye!